Ал ішкі істер министрлігі Алматы түбінде болған апатқа байланысты қылмыстық іс қозғады. Ведомство сотқа дейінгі тергеу амалдарын бастаған мәлімдеді. Соңғы ақпарат бойынша Алматы маңындағы Қызылту ауылындағы әуе апатынан 15 адам көз жұмған. Олардың қатары әлі артуы мүмкін, себебі зардап шеккендердің жағдай ауыр. Түрлі дене жарақатын алғандар шұғыл ауруханаға жеткізіліпті. Апатта ұшқырағандардың ішінде шетел азаматтары да болған. Ішкі істер министрлігі таратқан мәліметке сенсек, ұшақ бортындағылардың екеуі Украина азаматы, біреуі Қырғызстан, тағы біреуі Қытай азаматы екен, қалғаны Қазақстан тұрғындары. Ал оқиға орында шұғыл тергеу тобы жұмыс істеп жатыр. 1000-ға жуық адам мен 70 техника жұмылдырылды. Жедел жәрдемнің 33 бригадасы көмек көрсетуде. Осыдан бірер сағат бұрын премьер-министрдің тапсырмасымен үкіметтік комиссия құрылғаны белгілі болды. Асқар Мамин бастаған комиссия мүшелері оқиға орнына келді. Кей ақпаратқа сенсек, бортта 95 жолаушы, экипаждың 5 мүшесі болған. Айта кетейін, апатқа ұшыраған жолаушылар ұшағы Бек Эйр компаниясына тиесілі әуе көлігі. Алматыдан Нұр-Сұлтан қаласына ұшып шыққан болатын. Көкке көтерілген кезде биіктігін жоғалтып, бетон қоршауға соғылыпты. Артынша екі қабатты жер үймен түйіскен. Абырой болғанда баспанада ешкім болмапты. Азаматтық авиация комитетінің хабарлауынша, ұшақ көкке көтерілген бойда шамамен таңғы сағат 7-лерде радардан жоғалып кетіпті.